Армысыздар, ТТК 42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов алдымен аңдатпа. Бір жарым жылдан соң бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері офлайн режимде қатысты. Парламент мәжілісі 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын мақұлдады. Парламент есігін ашты. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысына бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері офлайн режимде қатысты. Бұл бір жарым жылдан кейінгі қауышу, пандемия басталғалы алғаш рет келіп отырған журналистердің сұрағы көп болды. Карантиндік талапқа сай парламент үйіне тек жасыл мәртебесі барлар ғана кіргізілді. Дәлірек айтсақ, бір жыл жеті ай бойы парламенттің есігін көрмеген журналистер қауым үшін бүгін мерекелі күн болды. Жолы болар жігіттің жеңгесі шығар алдынан дегенде, мәжілістің жалпы отырысына үкімет басы Асқар Мамин бастаған министрлер кабинеті түгел келді. Тек депутаттар мен министрлерді ғана емес, бірін-бірі көрмей сағынысқан журналистер қауымы арқа жарқа болды. Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин де бүгінгі отырыс ерекше екенін айтты. Індетке байланысты соңғы бір жарым жыл ішінде ақпарат өкілдері парламенттің, үкіметтің де ешқандай шараларға қатыса алмады. Сондықтан біздің бүгінгі отырысымыздың бір ерекшелігі ол осы бір жарым жылдың ішінде журналистер бірінші рет келіп отыр. Бұл әрине жақсы жағдай, себебі біз үшін де, ақпарат өкілдері үшін де офлайн жұмыс өте қажет және өте маңызды. Жетінші шақырымның су жаңа депутаттарын сұрақпен сынап көрмеген тілшілер көз көрген мәжілісмендерге көбірек сұрақ қойды. Халық қалаулыларының да карантиндік режимдегі жұмыстан іштері пысқан сияқты. Журналистерді сағынып қалғандарын жарыс айтып жатты. Өте қатты сағындық сіздерді. Ақжол партиясының бастамаларын үнемі тәуелсіз бақ қолдап жатады. Дегенмен үкімет мүшелері сол баяғы сұрақтан қашу әдетінен арылмапты. Премьер-министрдің өзі журналистердің сауалына жауап беруге уақыт таппады. Мәжіліс спикері де қаумалаған тілшілердің жанынан өте шықты. Ал ұлттық экономика министрлігін тізгіндегелі тілшілердің қолына бірінші түскен министр Ерғалиев әріптестерін таппай әбден састы. Наличие, как сказал только что министр сельхозяйства, наличие, физическая доступность этих товаров, в этом направлении вот ведут мои коллеги, я думаю, лучше спросить у министра сельского хозяйства, как они, я уже один остался. Ладно, хорошо. Бір жарым жыл бойы бақ өкілдерін жатырқап қалған күзет қызметкерлері болса, кей әріптестеріміздің жұмысына кедергі жасап, басы дауға қалды. Неге де осылайша парламенттің есігі айқара ашылды, карантинде жайлы өмірге үйреніп қалған шенеуніктер мен депутаттар бүгін ұйқыдан оянғандай болды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Парламент мәжілісі 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын мақұлдады. Еліміздің басты қаржы құжаты мемлекеттің халық алдындағы әлеуметтік міндеттемелерін орындауға арналған. Дағдарыс салдарына төтеп беріп, экономикалық өсуді қамтамасыз етуді көздейді. Сондай-ақ мемлекеттік қаржының орнықтылығын арттыруға мүмкіндік береді деп үкімет мүшелері жарыса баяндама жасады. Дегенмен үкімет тағы да ұлттық қордан қомақты қаржы тартатын болды, себебі шығыстар артып отыр. Алдағы 3 жылға арналған бюджет шығыстары артып отыр. Мысалы, келесі жылы шығыстар көлемі 15,9 триллион теңгені құрайды. Үкімет ұлттық қордан тағы да қаржы тартып, бюджеттің әлеуметтік бағытын сақтап қалмақшы. Бұл үшін алдағы 3 жылдық бюджетке ұлттық қордан 6,6 триллион теңге тартылады. Осы кезеңде әлеуметтік сала шығыстары 26,7 триллион теңге болады. Оның ішінде денсаулық саласы да бар. Ал білім және ғылым жүйесін дамытуға 3 жылға 7 триллион теңге көзделген. Экономиканың нақты секторын қолдауға және дамытуға арналған шығыстар орта мерзімді кезеңде 3,6 триллион теңгеге белгіленіп отыр. Қабылданып жатқан ұлттық жобаларды жүзеге асыру үшін қазынаға біраз салмақ түспек.
Депутаттарды азық-түлік, жанар-жағармай және басқа да тауар түрлеріне бағаның күн санап шарықтап жатқаны мазалады. Бүгінде елдегі инфляция деңгейі 8,9% құрап отыр. Ал азық-түлік инфляциясы 11,5% жетті. Ұлттық банк басшысы болса, келесі жылы инфляция деңгейін 4-6% деңгейіне түсіреміз деп мізбе ғар емес. Біз енді инфляцияны ден қою шараларын нәтижелеріне қабылдадық бірге. Осы жылы енді қойған ең үлкен мақсатымыз азық-түлік инфляцияны 8% ішін жеткізіп, біз жаңа инфляциялық коридордың ішінде 7,5-8% ішін жетуге алдымызға оған осы мақсатымыз бар. Ендігі жылғы енді 4-6% ішін жету үшін Ұлттық банк өз жағынан дезинфляциялық монетарлық политиканы саясатты жалғастырады. Мәжілісмендер бас банкердің болжамына сенбейді. Перуашевтің айтуынша, шенеуніктер шынайы өмірден алыс. Оларды қолдарынан жетектеп, бағасы күйіп тұрған базарлар мен дүкендерге апарып көрсету керек. Мына инфляцияның деңгейі 6% деген мен сенбеймін. Және де осы бұндай көрсеткішті шығаратын шенеуніктерді қол ұстап, ана базарға апарып, болмаса, тіпті базарға емес, тіпті ана біздің азаматтарымыз ай сайын неден ана коммуналды тариф алған кезде шоттарды көрсетуіміз керек сияқты. Я вот же 6% дегенбиз, кейбір нелер бойынша, бап бойынша, кем болса 15-20% өсуі бар. Сондай халық қалауларын ковидке қарсы егіліп жатқан вакцина шығыны қызықтырды. Вице-премьер Ералы Тоғжановтан ревакцинация жасау үшін екпе қандай қаражатқа сатып алынып жатқаны сұралды. Ол болса ведомствоаралық комиссияның жұмысын айтып сұрақтан ауытқып кетті. Осы әрекет үшін спикерден сөз естіді. Мәжіліс төрағасы министрлерден нақты сұраққа нақты жауап беруді талап етті. Ералы Қуаныш, басқа сұрақ болды ғой. Қалай комиссия жұмыс істеп жатқанын, оның бәрі ақпараттан естіп отырмыз. Түсінікті тікелей сұрақ болды. Мынау ревакция жасау үшін вакцина сатып алу 2022-2024 бюджетті қаражаты қарастырылмаған. Қай қаражаттың есебінен сатып аласыз? Қаражат резервтен алынады, оған уже оның бәрі. Кімнің резервінен? Асқар Ұзақбайұлының ба, премьер-министрдің резерві? Асқар Ұзақбайұлы. Үкіметтің резерві. Мысалы ай айту керек. Да, комиссия қалай жұмыс істеді, неше вакцинация, ол бәрін білеміз. Құрметті үкімет мүшелері, тікелей сұрақтарға тікелей жауап беріңіз. Лекция оқитын ол басқа аудитория. Түсінікті ме? Талқылаулар мен ескертпелерден кейін мәжіліс 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын мақұлдап жіберді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Қазір шағын ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Атырау облыс әкімінің орынбасарына қатысты тергеу басталды. Ақтөбеде полиция жұмбақ суицидке қатысты тергеу ісін бастады. Оралда өгей қызын зорлады деген күдік келінген азамат әлі бостандықта жүр. Мечта дүкендер желісі ұсынған күзгі жеңілдіктер науқаны жалғасуда. Көңіліңізден шыққан техниканың алуан түрін Мечта дүкендер желісінен 31 қазанға дейін сатып алуға асығыңыз. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ұялы телефондар мен компьютер. Асүйге арналған техниканы қалтаға салмай сатып алыңыз. Әр тауар үшін Мечта кэшбэгін алыңыз және Каспи банк арқылы техниканың құнын 24 айға бөліп төлеуге болады. Құрметті тұрғандары мен қонақтары, Мечта тағы да барлық клиенттерді суық күзде ыстық бағамен қуантады. Тек қазанның 31-не дейін Мечта дүкендер желісінен тұрмыстық техниканы сатып алу арқылы пайданы өзіңіз таңдаңыз. Екінші тауарға 30%, үшіншісіне 50%, төртінші тауарға 70%-ға дейін жеңілдік, немесе 30%-ға дейін Мечта кэшбэгін ала аласыз. Онымен қоса 24 айға бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы Мечтадан тиімді сатып алыңыз. Келіңіздер, біз сіздерді көруге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді.
Ағыярман тұрғын үй кооперативі бір жылдан астам уақыт жұмыс жасап келеді. Осы кезге дейін кооператив жұмысына сеніп, алғашқы кіріс жарнасын төлеген 55 отбасы баспаналы болыпты. Бүгін олардың қатары 2 отбасыға толықты. Су жаңа пәтердің кілтін кооператив басшылығы арнайы Алматыдан келіп табыстады. 2 отбасы біздің Ағыярман тұрғын үй кооперативінен пәтер алып отыр. Соны қазір осы жерде содарды құттықтап рәсімдеп отырмыз. Бәлім қазір нотаристен барып түгел құжаттарын алып Сойыдын өздері жаңағы хозяины болып отыр сойыдын. Баспаналы болған жандардың бірі Әсел ханым. Рымзауд ауданынан 3 бөлмелі пәтерді 7 айдың ішінде алып отыр. Жолдасы мен 3 баласы мен осы уақытқа дейін жалдамалы пәтерде тұрып келген. Сенім артып келдім, төледім, кірдім 2 миллионмен. Кірдім басында осы 6 айдың ішінде көлемінде маған үй қарай беруіңізге болады деп хабар келді. Осы 7-ші ай дегенде үйге қол жеткізіп жатырмын. Осыған дейін я пәтерде тұрдық. Қазір өзіміздің үйімізде тұрып, төлейміз ешқандай пайызсыз. Су жаңа көлік мінуді жоспарлап жүрсіз бе? Баспаналы болғыңыз келе ме? Онда Адал сауда үйінің 2-ші қабатында орналасқан 8-ші кабинеттегі кооператив кеңсесіне жолығыңыз. Атырау облысы әкімінің орынбасарына қатысты тергеу басталды. Қайрат Нұрлыбаевқа қатысты қылмыстық іс бойынша прокурордың 2021 жылғы 13 шілдедегі қаулысымен ол бұйрығын ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативіне 83,7 миллион теңге көлемінде инвестициялық субсидияны заңсыз төлеу арқылы бюджет қаражатын ысырап ету фактісі бойынша қылмыстық іске күдікті деп танылған болатын. Бұл Нұрлыбаевтың ауыл шаруашылығы басқармасында жүрген кезінде жасалған ісі болатын. Алайда аққарасы әлі де ажыратылуда. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Дәл қазір Атырау облысындағы меншікті тілшіміз Райымбек Әділгерейұлы бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Райымбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, студия. Атырау облысының орынбасары Қайрат Нұрлыбаев Атырау облысы ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы болып 2019 жылдың 5-ші маусымында тағайындалған. Қағаз жүзінде құс фабрикасына субсидияның бөлінуі 2019 жылдың 26-шы маусымынан 4-ші желтоқсанына дейін жүзеге асырылған. Әкімдіктегілер сеніп тапсырылған мүлікті талан-таражға салған үшін тергеліп жатқан растап отыр. 2019 жылдың 26-шы маусымымен 4-ші желтоқсан аралығында инвестициялық субсидиялау келісім шартын жасау және инвестициялық субсидияларды төлеуді іске асырған. Бүгінгі күні бұйрығын кооперативі 83,7 миллион теңге көлеміндегі борышты толықтай орнына келдірді. Қазір ешқайда шықпау қолхатымен жұмысын істеп жатыр. Қайрат Нұрлыбаев облыс әкімінің орынбасары болып 2021 жылдың қаңтарында тағайындалған болатын. Ол ауыл шаруашылығы басқармасына басшы болғанға дейін құжаттар комиссия құрамынан өтіп, реттеліп, соңғы межесіне келіп те қойған көрінеді. Аудандардан арнайы келген шаруашылық иелері Нұрлыбаевты айыптаудан, арылтудан сұрап отыр. Субсидияның бөлінуіне рұқсат берген комиссия құрамын тексеру керек дейді. Қайрат Нұрлыбаевқа дейін қаралып, комиссиямен белгілі бір субсидия берілу керек деген тұжырымды қолдау бәрінен орталықтан ауданнан сол манағы субсидиялаған қожалықтың ауданнан органдардың бәрінен рұқсат қағаз алынған. Яғни бұл жерде Қайрат Нұрлыбаевқа келген қағазда уже субсидия толығымен игерілу керек деген мәселемен келгендіктен қол қойылған. Кезінде жасалды, қателіктер кеткен деп отыр. Бірақ ең бастысы мемлекетке де ауыл шаруашылығы саласына да бір тиын да зиян келген жоқ. Алған шаруагер өзінің субсидиясын толық көлемде мемлекетке қайырып берешегінен құтылды. Енді осы жерде бір ақтық болу керек сияқты, әділдік, ақиқат болу керек сияқты. Фермерлер бастысы қаражат ауыл шаруашылығының дамуына бөлініп, өз шығын қайтарды. Жазықсыз айып тақпауды сұрап, жоғарғы билікке де ақтап алу мақсатында өтініш түсіретін жеткізді. 20 жылдан астам уақытын мемлекеттік қызметке арнаған шенеуніктің айыпталуына қарасты тергеу әлі де жалғасуда. Қосымша ақпарат болса міндетті түрде хабарлайтын боламын. Кезек студия өздеріңізде. Ақтөбеде полиция жұмбақ суицидке қатысты тергеуді бастады. 20-ші қабаттың балконынан 13 жасар қыз бала құлап түскен. Жасөспірімді тұрғындар байқап, бірден жедел жәрдем шақырған. Әлеуметтік желілердегі танымал интернет ойындары мен оқушылар арасындағы суицидтің қандай байланысы бар? Оқиғаның егжей-тегжейін Айдос Мәлігұлы анықтады. Ақтөбелік оқушы 20-ші қабаттың балконынан құлап, дәрігерлер келгенге дейін жан тапсырды. Диана отбасындағы үлкен бала болатын. Қайғыға батқан ата-ана тұңғыштарынан айырылып қалғандарына сене алмайды. Өзімізге де жұмбақ болып тұр. Ондай ешқандай не болмашы, мен оны барғанда жоқпыз. Всегда любили, еркек қыз болып, ұрысқан жоқпыз.
Недавно, вот неделю назад, 9 октября, у него 13 лет исполнилось. Мишель жасты. Атасы бар, атасынан ғызды өзі негізінде. Атасы 11-ні туған ғына. Сон екен бірге отметили месістан. Осын екен бәрімізден туған ғына өткізіп местедік. Неліктен 13 жасар қыз мұндай қадамға баруға шешім қабылдады. Қазір тергеушілер анықтап жатыр. 2008 жыл туылған жас өспірім қыздың 20-ші қабаттан секіріп кеткендігі анықталды. Жас өспірім алған жарақаттарынан жедел жәрдем ауруханасының жедел жәрдем көмегі келгенше көз жұмғаны анықталды. Осы қайғылы оқиғаның себептері мен анықталуда қазіргі таңда. Полиция бірнеше нұсқаны меңзейді. Соның ішінде әлеуметтік желілердегі ең танымал Among Us интернет ойыны жасөспірімнің өз-өзіне қол жұмсауына себеп болуы мүмкін. Балалар бұл ойынды ойнады ма, жоқ па әзірге белгісіз. Бақилық болған қыз бала мектепте үлгілі және көпшіл оқушы ретінде сипатталған. Сынып жетекшісі Диананың өлімі олар үшін үлкен соққы болғанын айтады. Қыз өте тәртіпті болды, ашық болды. Балалармен өте жақсы қарым-қатынаста. Мұғалімдердің айтқан екетпе тыңдайтын, сурет салып жақсы көретін, художественный лицейге қатысатын, ата-анасымен өте жақсы қарым-қатынаста. Анасы ата-аналар комитетін дайым еді, ылғи да жаңағы оның сабағын, үлгерімін, тәртібін бәрін қадағалайтын, өмірі байланыста болатын. Ешқандай жаман нәрсе айта алмаймын. Диана сурет салғанды жақсы көріпті. Барлық жасөспірімдер сияқты Жапон анимациясының жан күйері болған. Көрші елдерде өлім дәптері анимациясы зорлық-зомбылық пен өлімді көрсететін көріністермен бұғатталған. Мамандардың пікірінше, мұндай мультфильмдер баланы өлімге жетелейді екен. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТТК-ХГ телеарнасы Ақтөбеден. Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы ұжымы өз басшыларына қарсы шықты. Қызметкерлердің айтуынша, ол үнемі шектен шығып, мемлекеттік қызметкер этикасын сақтамайтын көрінеді. Кәсіпкерлер корпорациясының қызметкерлері өз лауазымына 7 ай бұрын ғана кіріскен жаңа басшыны жұмыстан босату туралы облыстық әкімдікке өтініш жазыпты. Корпорация басшысына бірнеше айып тағылып отыр. Біріншіден, ол штаттағы қызметкерлер санын негізсіз қысқартқан. Екіншіден, жаңа басшы қызметке тағайындалғалы корпорация шығыны бірнеше есеге өскен. Үшіншіден, айдағаны бесешкі ысқырығы жер жарат демекші, уәде етілген істі орындамайтын көрінеді. Бұл дау біздің телеарна назарында және алда оқиғаның мән-жайынан хабардар ететін боламыз. Орал халықаралық әуежайына Кеңес одағының батыры Мәншүк Маметованың есімін беру ұсынылды. Бұл мәселе бүгін облыстық мәслихаттың 7-ші сессиясында қаралып, депутаттар тарапынан бірауыздан қолдау тапты. Толығырақ алдағы сюжетте. Тиісті шешім қабылданды. Енді ұсыныс Қазақстан Республикасының үкіметі жанындағы Республикалық аномастика комиссиясының қарауына жолданатын болады. Нұр Отан партиясы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің және облыстық мәслихат депутаттарының ұсынысы бойынша Орал халықаралық әуежай жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне Мәншүк Маметованың есімін беру туралы ұсынысты қолдауыңызды сұраймын. Сессияда бюджет қарсына енгізілген өзгерістер туралы облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы Тілепберген Каюпов мәлімдеді. Атап айтқанда әлеуметтік салаға 3,12 миллиард, ауыл шаруашылығы қоршаған ортаны қорғауға 3 миллиард, тұрғын үй шаруашылығы үшін 1,8 миллиард теңге бағытталған. Ал көлік инфрақұрылымына 523,15 миллион теңге бөлініп отыр. Сессияда көтерілген мәселелердің бірі өңірде тұрғын үй сертификатына бөлінген қаражат толықтай игерілмеу жайы. Осы орайда облыс әкімі Ғали Есқалиев тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімдері мен аудан әкімдері және отбасы банкіне нақты тапсырмалар бергенін мәлімдеді. Яғни халықтың тұрғын үй мәселесін шешуге бөлінетін қаражат алдағы жылы көбейтілетін болады. Өкінішке орай 300 миллион теңгеден небәрі 23 миллион ба қанша игерілді. Шамамен де сол. Сондықтан келесі жылдың басынан әрине барлық қала және аудан әкімдері осы тұрғын үй сертификаттарды таратуымыз керек. Тезірек, өткені ол біздің халқымызға қажетті көмек. Бұдан бөлек депутаттар аудандардағы жол мәселесі мен әлеуметтік нысандар салу жоспары және көлік инфрақұрылым саласындағы мемлекеттік сатып алу жайы туралы мәселелерге тоқталды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК телеарнасы. Оралда өгей қызын 13 жасынан бастап
4 жыл бойы зорлады деген күдіккелінген азамат әлі бостандықта жүр. Бүгінде осы дерек бойынша қылмыстық істе қозғалыпты. Дегенмен бұл сұмдықтың мән-жайы әлі айтылар емес. Өйткені қылмыстық іс кәмелетке толмаған жасөспірімге қатысты. Сондықтан тергеу жұмыстары аяқталғанша басқа ақпарат таратылмайды дейді оралдық сақшылар. Дегенмен Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің дерегінше жәбір көрген жасөспірім қыз бен күдіктіге сот психиатриялық сараптамалар жүргізіледі. Егер күдіктінің осы қылмысты жасағаны дәлелденсе, 17 жылға немесе өмір бойына сотталуы мүмкін. Айта кетелік, Батыс Қазақстан облысында жыл басынан бері кәмелет жасына толмай жатып, тағдыр тәлкегіне түскен 53 баланың 16-сы зорлық-зомбылыққа ұшыраған. Сараптамалардың барлығы тағайындалды. Оның ішінде жаңа фоноскопиялық, жаңа дауыс-дыбыстық жаңа тексеру үшін. Сонымен қатар қазіргі уақытта қыз бала, кәмелетке толмаған қыз баладан жауап алынды. Не бойынша жаңа дейді. Енді қазіргі уақытта сол қыз баланың жауабын түгелдей тексеру үстіндеміз. Оған қосымша жаңағыдай куәгерлер болуы мүмкін, басқа да жаңағы соның жан-жақтарын. Сот бұл іс бір уақытта тоқтап тұрған жоқ. Қазіргі уақытта біздің сот өндірісі бойынша 2 ай мерзім уақытымыз бар. Сондықтан осы аралықта мерзімнің ішінде барлық қажетті рәсімдер жүргізілетін болады. Бірлік 33 мекенжайында орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары әлі күнге жылуға жарымай отыр. Жоғарғы қабаттың тұрғындары 6 қазандан бастап берілген жылудың рахатын сезінбей келеміз. 15 күн өтсе де пәтерімізде жылу жоқ, ал ай аяғында коммуналдық ақыны төлеуіміз керек деп налайды. Тұрғындарды толғандырған сауал туралы толығырақ келесі сюжетте. Бұл мемлекеттік бағдарлама аясында салынып, өткен жылы пайдалануға берілген көп қабатты тұрғын үй. Бірлік 33 мекенжайында орналасқан осы үйдің жоғарғы қабатты тұрғындары бірнеше айдан бері проблемадан көз ашпай келеді. Енді күн салқындаған шақта жоғарғы қабаттағы пәтерлерге жылу жетпей отыр. Үйлерді жылытатын батареялар салқын. Тұрғындар суық үйде қос-қос көрпе жамылып, қалын киініп ұйықтауға мәжбүр. Осы жылу маусымы басталғалы бері үйде жылу дұрыс берілмейді. Былтырғы жылдың өзінде қатты аяз, қатты боранның өзінде батарея тек қана қан жылым болып тұрды. Үйде 2 көрпе жамылып ұйықтап жүрдік. Өзім 7-ші қабатта тұрамын. Ал енді биылдың өзінде күн жылы болғандықтан үй жылы, а кешке қарай салқын. Жұмыстан келеміз, ыссы су жоқ. Таңертең жұмысқа кетеміз, ыссы су жоқ. Жуынуға да қиын, ешқандай ескертусіз айырып тастай береді. Тұрғындардың базынасын таза аудан пәтер иелері кооперативіне жолдау үшін барған едік. Алайда ПИК төрағасы орнында болмай, тұрғындар неліктен жылусыз отыр деген сұрағымызға телефон арқылы жауап беруден бас тартты. Түрлі саланың мамандары дізе қосып, проблемадан шығар жолда тез таппаса, тұрғындар ипотекаға алған қарызын бір төлеп, жылымай тұрған пәтерлерінің коммуналдық төлемін 2 төлеп, суық тигізіп, ауырып сырқаса емделу үшін ақшалары мен уақыттарын тағы жұмсамақ. Президенттің естейтін үкімет қағидасы тұрғындардың талабын естейді деген үміттеміз. Жар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыры телеарнасы. Осыдан 26 жыл бұрын елбасының жарлығымен арнайы қызмет құрылған еді. Жыл сайын 19 қазан құтқарушылар күні аталып өтіледі. Арнайы қызмет күні бүгінге дейін халыққа қалтқысыз еңбек етіп келеді. Мереке қарсаңында облыс әкімі Ғали Есқалиев табиғи апаттардың алдын алып жүрген батыс қазақстандық төтеншеліктерді кәсіби мерекемен арнайы құттықтады. Салаға елеулі үлес қосқан қызметкерлерге алғыс хаттар табысталып, ведомстволық наградалармен марапатталды. 1995 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеті құрылған еді. Осы құжат негізінде 19 қазан құтқарушылар күні болып белгіленді. Жыл сайын арнайы қызмет төл мерекесін тойлайды. Төтенше жағдайлар саласы үлкен жауапкершілікті талап етері анық. Қауіпті қызмет кез келген тосын жағдайдың алдын алып, зардабын жоюға үлкен күш жұмсайды. Апатқа ұшырағандарды құтқарып, алғашқы жәрдем көрсетеді. Салтанатты шарада құтқарушы мамандығының ауырлығын облыс басшысы Ғали Есқалиев атап өтті. Отқа қарсы шығу, салқын суға секіру, үлкен үйдің төбесіне шығу, әрине, бұл кез келген адамның қолынан келетін іс емес. Оған әрине бірінші кезекте ерекше психологиялық дайындық керек, ерекше дене дайындығы болу керек. Сонымен қатар кәсіби шеберлік, батылдық, мықты және мейірімді жүрек керек. Өз бастарын жиі қатерге тігетін мамандық иелерінің бірі құтқарушылар. Олардың алға қойған басты міндеті халықтың тыныш өмірін тұрмыстағы өндірістегі қауіпсіздігін қамтамасыз етіп апаттық жағдайға жол бермеу. Сондай азаматтың бірі Манарбек Сұлтанов. Ол 9 жылдан астам құтқару қызметінде қалтқысыз еңбек етіп келеді. Салтанатты шарада ведомствоның арнайы наградасына ие болды. Осы салада
2008-ден бастап, оқуға түскен жылынан бастап, жұмыс атқарам. 2012-де бітіріп, 2009-да осы лауазымға тағайындалып, бөлім басы 8-ші өрт сөндіру бөлім басының орынбасары. Осы марапат мен үшін өте маңызды. Мен еңбегімді жоғары бағалайды деп есептеймін. Шара барысында салаға елеулі үлес қосқан қызметкерлер алғыс хаттармен және ведомстволық наградалармен марапатталды. Бирман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Хрейка, телеарнасы. Бүгінге бар айтарымыз осы. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпар тарататын ttk42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше. Ауарайы демеушісі Шолықов Кілемдер дүкені. Шолықов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауарайы демеушісі Шолықов Кілемдер дүкені. Шолықов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.